Тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, эфирде Мақпал Субайқызы, армысыздар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев елімізге ресми сапармен келген ақштың мемлекетті хатшысы Майкл Помпеоны қабылдады. Тараптар бірқатар мәселелер, оның ішінде сауда, инвестиция, IT-технология, демократиялық құндылықтарды ілгерілету және халықаралық терроризмге қарсы күрес салаларындағы екі жақты байланыстарды тереңдетудің маңыздылығына тоқталды. Мемлекет басшысы америкалық әріптесі Дональд Трамппен әлемнің кез келген жерінде кездесуге дайын екен. Дегенмен бұл жүздесудің елімізде өткен жөн екенін айтты. Бұған қоса Қазақстан Ауғанстан бойынша арнайы өкіл лауазымын ашу жөндегі ниетін жеткізді. Екі елдің арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағалы біз көптеген жетістіктерге жеттік. АқШ Қазақстанның тәуелсіздігін алғаш болып мойындаған елдердің бірі. Бұл тарихи деректі ешқашан ұмытпаймыз. Өзара әріптестігіміз қос тарапқа да тиімді. Әсіресе ядролық қаруды таратпау, терроризмге қарсы күрес, экономикалық ынтымақтастық бағытында бірлесіп атқарған жұмыстарымыз нәтижелі. Дегенмен шешімі табылуы тиіс мәселелер бар. Сондықтан әріптестігімізді жалғастырамыз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, президент Трамп мырзаға өзім ыстығы қыласымды жолдағым келеді. Мен онымен Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының сессия салаңында кездескен едім. Алдағы уақытта тағы бір жолығуда асыға күтіп жүрмін. Президент мырза, сіздің елге сапармен сәл кешігіп келгеніме түсіністікпен қарағаныңызға алғыс білдірем. Екі елдің арасында орнатылып жатқан әріптестіктің жаңа бағыттарын толық қолдаймыз. Біз сіздермен Ауғанстандағы қауіпсіздікті қорғау мақсатында берік ынтымақтастық орнаттық. Біздің экономикалық байланыстарымыз өте жақсы. Екі ел арасында тікелей әуе қатынасын ашу мүмкіндігі қарастырылуда. Энергетикалық бағыттағы ынтымақтастықтан бөлек басқа да салалардағы байланыстарды өркендету үшін әлеуетіміз зор. Президент Дональд Трамп сізге сәлем жолдады. Бүгін осында өзіңізбен кездескеніме қуаныштымын. Америкалық мәртебелі миман еліміздің Жусан операциясы аясында таяу шығыстағы қақтығыс аймағынан өз азаматтарымызды қайтарғанын жоғары бағалады. Ол еліміздің Ауғанстанда бейбітшілік орнатуға, экономика мен адами капиталды жақсартуға қосқан үлесіне тоқталды. Тараптар өңірлік және жаһандық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді де талқылады. Майкл Помпео Американың Орталық Азияға қатысты жаңа стратегиясының негізгі ережелері туралы мәлімет берді. Мемлекет басшысы C5+1 диалогы форматының маңызы екенін атап өтіп, 3 ақпанда Ташкентте өтетін кезекті отырыстың табысты болатынына сенім білдірді. Бүгін тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевта ақштың мемлекетті хатшысы Майкл Помпеомен кездесті. Басқосуда екі елдің стратегиялық серіктестігі нығайту жолында жасалған игі қадамдар сөз болды. Майкл Помпео елбасыға Құрама Штаттар президенті Дональд Трамптың ыстық сәлемін жеткізді. Әрі сапардың нәтижелеріне тоқталды. Добро пожаловать, господин госсекретарь. Я очень рад, что вы приехали. Это говорит о том, что Соединенные Штаты уделяют большое внимание Казахстану. Вы знаете, что я долго в политике. Вы пятый госсекретарь, которого я встречаюсь. Первый президент США, который меня встретился, Буш старший, с которым мы впервые заключили соглашение о энергетическом партнерстве. И с его участием я подписал совместную компанию «Тенгиз Шевройл». С тех пор американские инвестиции пошли в Казахстан. Сегодня 410 предприятий совместно. Американские инвестиции превысили 45 миллиардов долларов. Все годы стремился укрепить отношения с вашей страной. Мы решали сложные вопросы ядерного разоружения. Пользуясь своим опытом, я говорил президентам Ирана перед заключением СДПП. Мы закрыли полигон, мы отказались от ядерного оружия, и в этом мы сотрудничаем с вашей страной. Я думаю, вы обсудили с нашим президентом все вопросы. Мы можем говорить об общечеловеческих ценностях с вами. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев және сыртқы істер министрімен мазмұнды келіссөз жүргіздім. Қазақстан 90-шы жылдардан бері ақштың сенімді досы. Әріптестігіміз өте жақсы дамып келеді. Президент Дональд Трамп өзіңізге сәлемін жолдады.
Өзгеде ақпараттар жөнде ұлттық шұғыл медицина үлестіру орталығы Қытайдың Ухань қаласынан 83 отандасымызды эвакуациялады. Олардың 80-і студент, Қытайдан оралған азаматтар, Елордадан 7 шақырым жерде орналасқан арнайы корпуста 14 күн карантинде болады. Олар бірінші кезекте коронавирусқа қатысты тексерістен өтеді, клиника заманауи диагностикалық, емдік және реанимациялық құралдармен жабдықталған. Карантин кезінде елге келген азаматтармен тек аса қауіпті инфекциялармен жұмыс істеу тәжірибесі бар медициналық мамандар ғана байланыста болады. Айта кетейік, олардың туған туыстары хабардар, барлығы карантиннің ережесімен таныстырылды делінген үкіметтің ресми хабарламасында. Тағы бір айта кетерлігі, мемлекет басшысының тапсырмасымен қауіпті вируспен күресіп жатқан Қытайға жалпы көлемі 13,6 тонна медициналық бұйым гуманитарлық көмек ретінде жіберілген. Эпидемияға қарсы іс-шаралардың күшею басталған бері мониторингпен 19 мыңға жуық адам қамытылды. Оның 9,6 мыңы қауіп төндірмейтін ретінде мониторингтен алынды. Клиникалардан 39 адам шығарылғаннан кейін жіті респираторлық вируста инфекция белгілерімен 41 адам емдеуден өтуде. 84 науқас коронавирусты анықтау үшін анализді тапсырды. Оның 74-і теріс нәтиже, ал 11-і жұмыста. Барлық қажетті ақпарат алу үшін колл-центрде 14-06 номері бойынша сұрап білуге болады. Германияда Қытайдың Ухань қаласынан өз азаматтарын эвакуациялады. Ұшақ майындағы Франкфурт қаласына қонған, онда 108 неміс, 34 қытай, бір болгар мен америкалық бар. Қытайдан эвакуацияланғандардың барлығы Гермерсхайм қаласындағы әскери базаға орналастырылды. Олар мұнда 2 аптаға дейін карантинде болады. Ұшу кезінде әуе кемесіндегі 7 адамның халі нашарлап, өзге адамдардан оқшауланған. Бұдан бөлек, ұшақ жанармай құйып алмақ болып, Мәскеуге тоқтамақ болған еді. Ресей тарапы рұқсат бермеді. Нәтижесінде ұшақ Хельсинкиге барып, сол жерден көмек алды. Ал ресми дерек бойынша қазір Германияда 7 адам коронавирусқа шалдыққан. Мен Қытай үкіметімен осы операцияға қатысқан барлық қызмет орындарына алғысымды білдіремін. Айта кететін жағдай, ұшақ Қытай еліне бос барған жоқ. 10 000 қорғаныш киімі жеткізілді. Ал елге оралған азаматтар толықтай дерттен аман екеніне көз жеткізбейінше карантинде болады. Палестина Вашингтонның ғасыр келісіміне байланысты ақыш және Израильмен барлық қарым-қатынасын тоқтатады. Палестина басшысы Каирде осылай деп мәлімдеді. Махмуд Аббас таяуда Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне өзге жоспар ұсынатынын жеткізді. Еске сала кетейік, қаңтардың 28-і күні президент Дональд Трамп Палестина-Израиль қақтығысын шешуге бағытталған ғасыр келісімі жобасын жариялаған. Оған сәйкес Иерусалим Израиль астанасы деп танылып, Палестинаның бас қаласын шығыс Иерусалимде құру қарастырылған. Бірақ Палестина бұл жобаға үзілді-кесілді қарсылық білдіріп, болашақ мемлекеттің аумағын 1967 жылғы шекара бойынша белгілеуді талап етіп отыр. Парижде озық экологиялық технологиялар көрмесі өтіп жатыр. Форум Change Now деп аталған бұл шараға әлемнің түрлі елдерінен 1 000-дай стартап қатысуда. Басты тақырып қоршаған ортаны қорғау мен тұрақты даму. Көрмеге қатысушылар жаңа технологияларды ендіру арқылы тұрақты дамуды қамтамасыз етуге болады деп санайды. Бұл форум осы шешімдердің тұрмыста қолданылуын барынша тездетуді көздеп отыр. Мысалға, жүгері, бамбук пен биополимерлерден жасалған смартфондар қаптарын алайық. Қолданыста берік болуымен қатар мерзімі біткеннен кейін оңай ыдырап кетеді. Оны ұялы телефондарға арналған аксессуарлар жасаумен маманданған жетекші компаниялардың бірі шығарады. Өндірісінде дәстүрлі пластиктің орнына биополимерлерді қолданған. Тәуекелге барғанымен бұл қадамы табысты болды. Осыған жету үшін бірнеше ай бойы зерттеулер жүргізіп, бір жылдан аса сынақтан өткіздік. Осының арқасында қазір өнімдерімізді бұрынғы бағамен шығаратын болдық. Тұтынушыларымыздың да бұл өзгерістерді жақсы қабылдағанын байқадық. Сәнді киім өндірісі табиғи қорларды ең көп тұтынатын салалардың бірі. Соңғы кезде бұл салада да оң өзгерістер байқалады. Ескі заттардан жаңа өнімдерді шығара бастады. Мысалы, қайта өңделген матадан джинс етігіп, аяқ киім табанын автокөлік дөңгелектерінен жасайды. Тіпті зергерлер де экологиялық өнімдерді шығара бастады.
Тұтынушылардың талабы өзгеріп жатқандықтан люкс өндірісі де өзгеруге тиіс деп санаймын. Жас француздар экология мен қоршаған ортаға саналы түрде қарайды. Сол себептен люкс тауарлар да өзгеріп келеді. Сыртынан ерекшелігі байқалмайтын бұл заттардың өз сыры бар. Гауқартастарды зертханада өсірсе алтынды тозған электроникадан алады. Көрменің алғашқы күні бизнес кездесулер мен жаңа технологияларды ілгерілетуге арналса, екінші күні жаңа технологиялар халық назарына ұсынылды. Рауан Мыңбаев, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Париж, Франция. Президент Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, қазақ әдебиетінің аса көрнекті өкілі Мұхтар Мағауинді 80 жасқа толған мерейтойымен құттықтап жеделхат жолдады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктағы парақшасында жариялады. Мемлекет басшысы жазушының әдебиет пен ғылымдағы еңбегін ерекше атап өтіп, сіз көрнекті жазушы әрі зерделі зерттеуші ретінде төл әдебиетіміздің дамуына зор үлес қосты. Ұлтты ұйыстыру және тәуелсіздігімізді нығайту жолындағы еселі еңбегіңіз өскелең ұрпақ үшін үлгі өнеге. Әрдайым мерейіңіз үстем болсын, сізге зор денсаулық, отбасыңызға бақ береке және шығармашылық табыс тілеймін делінген жеделхатта. Қырғызстанның Манас ауылындағы мектеп оқушылары қазақ тілін онлайн түрде меңгере алады. Отандастар қоры білім ұясына Қазақстандағы оқытушылармен интернет конференциялар өткізуге мүмкіндік беретін компьютерлік құрал жабдықты сыйға тартты. Қазір оқу ордасында 240 қазақ баласы білім алуда. Лицейде 1600 оқушы білім алады. Бұл Шу облысының Сокулук ауданындағы еңірі оқу орындарының бірі. Манас ауылында тұратын 240 қазақ баласы да осында оқиды. Өткен жылы лицей білім сапасы бойынша аймақтық сайыста екінші орынды иеленген болатын. Мектепте бірқатар пәндерге маманданған сыныптар бар. Енді қазақ тілі кабинеті де пайда болды. В наше время, конечно, большой прогресс. Бұл үлкен жетістік. Заманымызбен қатар келе жатырмыз. Онлайн керемет қой. Қашықтық та бөгет емес. Қазақстан елшілігі осындай құрал жабдық орнатқанына ризамын. Арнаулы құрал жабдық, ағылып түсіп жататын ақпаратты өңдейтін қуатты компьютер, кескін анықтығы жоғары бейнекамера, интернет модем және кең форматты монитордан тұрады. Бұл техника Қазақстанның кез келген қаласындағы оқытушылармен онлайн конференция орнатып, оны жоғары сапамен өткізуге мүмкіндік береді. Енді мектеп басшылығы осы арқылы қазақ әріптестерінен Абайға қатысты тарихи деректер сұрастырып, оны оқушыларға көрсетпек. Наши дети смогут познакомиться с культурой. Балаларымыз ұлы қазақ ақынының шығармашылығымен таныса алады. Оның туындыларының арқауымен түсірілген фильмдерді көруге, өлеңдерін тереңнен талдауға мүмкіндік молайды. Көп пайда әкеледі деп ойлаймын. Лицей ұжымы кемеңгер ойшылдың шығармашылығымен жақсы таныс. Қара сөзімен өлеңдерін оқып, әндерін жиі шырқайды. Енді осы білімді одан әрі тереңдету міндет. Осыны ескерген Қазақстан елшілігі мектеп кітапханасына Абайдың өмір жолын баяндайтын қазақ және орыс тілдерінде шыққан кітаптарды табыстады. Дәурен Ақашұлы, Бақыт Шермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Қазақстандық фристайлшылар Юлия Галышева мен Дмитрий Рейхард Могулдан әлем кубогының төртінші кезеңінде жеңіс тұғырына көтерілді. Жарыс Канаданың Калгари қаласында өтті. Юлия Галышева күміс медаль еншіледі. Ол өзінің бірінші мүмкіндігін мінсіз орындап, шешуші сәтте 80.169 ұпай жинады. Ал Дмитрий Рейхард алғашында 5-ші нәтиже көрсетіп, кейін финалда 3-ші орынға көтерілді. Нәтижесінде 84.119 ұпай еншіледі. Жеңіске жетті сөйтіп. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.